Сәлеметсіздер ме, 7-ші сынып оқушылары? География сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақ тақырыбы ұлтаралық және дінаралық қарым-қатынастарды қайталау. Бүгінгі сабақ мақсаты ұлты мен наным-сенімі әртүрлі адамдар арасында достықтың болу қажеттілігін дәлелдеуді үйрену және оны дамыту жолдарын ұсыну. Бүгінгі сабақта мақсатқа жету үшін достық дегеніміз не? Ұлтаралық және дінаралық қақтығыс себептері, халықтар арасында бейбітшілікті сақтау жолдары, Қазақстанда ұлттар мен ұлыстар арасындағы келісімді нығайту шараларын білуіміз қажет. Қақтығыс. Қақтығыс бұл тайталас, қастық, бірліктің, келісім мен ынтымақтастықтың бұзылуы. Қақтығыс адамдар мен олардың бірлестіктері, елдер, мәдениет пен өркениет арасында көптеп болады. Әрі жер үшін, яғни осындай түрлі қақтығыстар болады. Ал достық дегеніміз екі ел арасындағы немесе басқа да бір жаңағы мүдделерге сай қарым-қатынас, достықтық қарым-қатынас. Енді бізде алдыңғы сабақта көптеген қақтығыс түрлерін ажыраттық. Бүгін дінаралық қақтығысты көрейік. Кейде тарихта бір ұлт екінші ұлт өкілін өз дінін қабылдауға мәжбүрлеген, немесе өзінің өзгендігіне жоғары қойып, өзге дін өкілдерінің құқығын бұзған. Наным сенімі әртүрлі адамдар арасында болатын қақтығысты дінаралық қақтығыс деп атайды. Көбінесе ұлтаралық қақтығыстар дінаралық болып табылады. Олар екі немесе одан да көп елдер арасында туындайды. Алайда бір елдің тұрғындары өзара қақтығысатын болса, ол азаматтық қақтығысқа жатады. Өйткені тараптар бір мемлекеттің азаматтары. Қақтығыс шиеленіп кетсе, екі немесе одан да көп қарулы топтар арасында қарулы қақтығыс соғыс басталады. Соғыстағы басы құрал армия екені мәлім. Мысалға алатын болсақ, дінаралық қақтығыстарға атлық шайқасы. Осы атлық шайқасында бізде түрлі жаңағы арабтардың ежелде ислам дінін таратуы, соғыстардың арқасында 700-ші осы 6-7 ғасырларда арабтар өзіндерін жаңағы тарата бастаған. Яғни бұл дінаралық қақтығыс болып табылады. Дәл осылай бұрынғы біздің мұқан қағанымызды да дәл осылай 541 жылы не істеген, әрине осы дінаралық қақтығыс арқылы өзінің жаңа атлық шайқасындағы Қытайға қарсы соғысудағы көмегін көрсеткен. Яғни дәл сол секілді бізде осы ежелден 610 жылы Мұхаммед пайғамбар осы арабтардан шығып мен өзін пайғамбар ретінде жаратқан айтып барлығына Құдайдың жаратқан екенін айтып сөйтіп осылай арабтар ислам дінін таратқан болатын. Мысалы бұл бір мысал. Ал енді келесі бізде Үндістандағы бодандық және одақтағы қақтығыс туралы өтейік. Көп ғасырлар бойы бодандықта болған Үндістанда жергілікті халық индуизммен исламды ұстанған. Басқыншылар олардың арасында әдебиетке салып, 1947 жылдың тәуелсіздік алғаннан кейін Үндістан халқы діни араздық салдарынан қарулы қақтығысқа барды. Бұл мұсылман халқының елдің батысына, ал индуистердің елдің негізгі шығыс бөлігіне жаппай көшуіне әкеп соқтырды. Мұсылмандардың бір бөлігі Үндістанның шығысына қоныстанды. Олардың арасындағы араздық Үндістанның ыдырап, оның орнын үш мемлекет негіз бөлігінде Үндістан, батыста мұсылмандық Пәкістан, шығыста мұсылмандық Бангладештің пайда болуына әкеп соқтырды. Мына суреттен Үндістанның үш елге ыдырауын көре аламыз. Яғни қай елдер Пәкістан, және де Бангладеш, міне қарайтын болсақ, яғни Пәкістан мен Бангладеш ислам дінін ұстанса, Үндістан индуизмді ұстанады екен. Индуистік Үндістан. Ал енді осы үш ел халқының басым бөлігі хинди, Үндістан елі, Пәкістан урду, Бангладеш бенгали тілінде сөйлейді. Үндістан мен Пәкістан арасында бір-бірінен бөлік кеткеннен кейін де бірнеше қақтығыстар болған екен. Жер бетінде бейбітшілікті сақтау. Бейбітшілік адамдардың келісімі мен түсіністікте өмір сүруі. Соғыстың болмауы. Жер ғаламшарында көптеген халық үшін бейбітшілік ең үлкен құндылықтардың бірі. Тарихшы ғалымдардың есебі бойынша бүкіл адамзат тарихында 15 мыңнан астам соғыс болып, 3 миллионнан астам адамның өмірі қиылған. Өкінішке орай, соғыс пен қарулы қақтығыстар қазір де біздің ғаламшарымызда болып жатады. Бұл адамзаттың ғаламдық мәселелерінің біріне айналды. Саясаткерлер, ғалымдар, халықаралық ұйымдар, әрбір тайталастықтың ақыры шығынға ұшыратып зардап тартқызады. Ал оқушылар, сіздерге тапсырма, соғыс этаптары кестесін дәптеріңізге толтырып, олардың әрқайсысын сыныптастарыңызбен талқылаңыздар. Яғни мұғалімге жібересіздер, соғыс этаптары саяси, экономикалық, әлеуметтік қандай зардаптар әкеледі. Келесі дәптерге бейбітшіліктің артықшылықтары кестесін талқылап,
талқылайсыздар. Бейбітшіліктің артықшылығы қандай, саяси артықшылығы бар, қандай экономикалық артықшылығы бар, қандай әлеуметтік артықшылығы бар. Ойында тұжырымды тапсырмалары. Ұлтаралық және дінаралық қақтығыс себептерін сипаттаймыз. Дүниежүзілік тарих пәнінің материалдары бойынша соғыстардың бірінің сипатын зерттеп, оның себептерін сипаттайсыз. Ұлтаралық, дінаралық немесе азаматтық, қарулы, қарусыз және салдарын қатысушылардың ұлты, дініне байланысты атайсыздар. Бұл соғысты қалай болдырмауға болар еді? Яғни осы бойынша соғыстардың бірінің, мысалға жаңа мен Үндістанды сипаттадым ғой, жаңа ислам дінінің қалай таралуын дәл солай, мысалға алатын болсақ, 7-ші класстар, қазіргісіздер Қытайға Апиын соғыстарын өткен болатынсыздар, иә? Мысалға Англияның Апиын соғыстары, 1-ші, 2-ші Апиын соғыстары, түрлі реформаларды құқығынсыз қолға, ол қандай қақтығыс? Қандай соғыс? Соны да айтасыздар. Дүниежүзілік халықтар бейбітшілік таңдайды тақырыбында эссе жазасыздар. Яғни ол жер бетіндегі азаматтар ғана бейбітшіліктің маңызы туралы және соғысқа жол бермеу туралы үндеуді қамтуды тиіс. Яғни бұл неден тұру керек? Тезис. Сіздер дәлелдейтін негіз ой болу керек. Тақырып бойынша негіз түсініктер ашылуы керек. Тезисті ашатын дәйектер мен мысалдар болу керек. Тезисті дәлелдеп болғаннан кейін көрсететін негізгі тұжырым болу керек. Яғни эсседегі сөздер санын сыныптастарыңыз және мұғалімен талқылауға болады. Яғни бұл сөз өздеріңіз жаңағы тақырыпты барынша аша білгендеріңізге байланысты жазыңыздар. Ал енді назарларыңызға рахмет. Кері байланыс ретінде тапсырмаларды орындап жібереміз. Сау саламатта болыңыздар.